Ал мінекей, мына Құрбан айт мейрамымен биылғы оқу жылының аяқталуы тұспа тұс келген екен. Сол үшін біз мына құрметті мұғалімдерімізді, ұстаздарды құттықтауға Алматы қалаларының бір мектебіне келдік. Бұл енді гос мектептердің бірі, бұның ішіне кіргізбейтін шығар. Енді қазір осы жерден шығып келе жатқан ұстаздардың біреуін күтіп алып, сол кісілерді құттықтайтын боламыз. Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Мұғалім болып жұмыс істейсіз ба? Иә, мұғаліммін. Мына келе жатқан Құрбан айт мейрамымен, сонымен қатар сіздердің оқу жылы аяқталып жатқан тұспа тұс келіп жатыр екен. Сол үшін Қазақ Гриль компаниясын естігенсіздер ме? Қазақ Гриль? Естігенбіз. Біз мына Қазақ Гриль ұлттық тағамдары пісірумен айналысамыз. Келіп жеткен Құрбан айт құтты болсын мерекелеріңізбен. Мынау Қазақ Гриль компаниясының ақсерке балығы сізге арнайы. Өстіп болашақ ұрпаққа білім беріп, тәрбие беріп жүре беріңіздер. Сіз қай пәннен мұғалімсіз, қай сабақтан бересіз? Тарих пәнінің мұғалімі. Тарих пәнінен, аха. Келіңіз, мінекей, мынау сізге ақсерке балығы. Оқу жылының аяқталуымен тұспа тұс келген қасиетті Құрбан айт құтты болсын. Шалған құрбандықтары, тілеген тілек ниеттері қабыл болсын. Еліміз аман, заманымыз тыныш болсын. Әр отбасына амандық, шаңырақтарға шаттық тілеймін. Рахмет сіздерге де, кәсіптеріңіз алға баса берсін. Бұрын соңды негізі Қазақ Грильдің дәмдерін ауыз тиіп көрмеп едік. Қуанышты бір мүмкіншілік болды ғой деймін, иә. Иә, керемет. Бірінші рет енді бүгін дәмін татып көресіздер. Аха.